Кедендік ода құрылғалы бері 40-қа жуық мемлекет Еуразиялық ықпалдастық үдерісіндегі елдермен сауда жасауға ниет білдірді. Бұл туралы Қазақстан Республикасының ұлттық экономика вице-министрі Темір Жақсылықов мәлім етті деп жазды Қазақпарат. Бұл тұрғыда ынтымақтастық кәсіби негізде қарастырылып отырғандығын, оның ішінде еркін сауда аймағын құру жолы мәселесі қамтылғаны тоқталған министрдің орынбасары аталған мемлекеттердің арасында Үндістан, Мысыр, Түркия, Вьетнам, Иран секілді ірі елдер бар екенін атап өтті. Бұл өз кезегінде дамып келе жатқан ықпалдастық үдерісі болашағын оның экономикалық кең мүмкіндіктерін растап отыр деді ол. Сонымен қатар Тимур Жақсылықов биылғы жылдың барысында Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттер тарапынан еркін сауда аймағы туралы келісімдерді Израильмен, Үндістанмен және Мысырмен бекіту туралы келіссөздерді ары қарай жалғастыру үшін қажетті бағыттар мен директиваларды қалыптастыру бойынша жұмыстар жалғасатындығын атап өтті. Қырғызстан Еуразиялық экономикалық одаққа мүше болып кіргеннен кейін Қазақстанға автокөліктердің көп әкелінуі күтілмейді деп мәлім етті Қазақстанның автобизнес қауымдастығының президенті Андрей Лаврентьев. Бұл туралы жеті күн іскерлік порталы жазды. Негізінде көлік көп әкелінеді деп ойламаймыз. Қырғызстанға 2014 жылдың 1 қаңтарынан кейін әкелінген автокөліктер кеден одағының тауары болып саналмайды және олар бойынша кеден баждары төленетін болады деп мәлімдеді Андрей Лаврентьев. Оның мәліметтеріне сәйкес Қырғызстаннан Қазақстанға келуі мүмкін автокөліктердің негізгі бөлігі 2014 жылдан кейін әкелінген. Қазақстанға стандарттары Евро 4-тен төмен емес автокөліктер ғана кіргізілуі мүмкін. Бұл экологиялық талаптар үшін минимал стандарт. Сол себепті біздің бағалауымыздан өтіп жатқан автокөліктердің саны көп емес деді Андрей Лаврентьев.